Онкологиялық ауруға шалдыққандар негізінен емханада да, стационарда да медициналық көмек ала алады. Ал жылжымалы көмек көрсетуге 4-ші клиникалық топтағы пациенттер жатады. Оларға барлық қажетті медициналық көмек үйге келіп көрсетіледі. Красноярда мұндай 8 науқас бар. Онкологиялық ауру асқынған науқастарға көмек көрсететін мобильді топ құрамына дәрігер, медбике, әлеуметтік қызметкер, психолог кіреді өзінің ауыр жағдайын. Білетін мұндай пациенттер үшін психологтың көмегі ауадай қажет. Бүгінгі күні онкологиядан емделуге болады. Тек кейбір науқастар өздерін психологиялық тұрғыдан жеп қояды. Галина Кубарская кеуде қабырғасы терісінің меланомасынан зардап шегіп 4-ші клиникалық топқа өткен. 2018 жылдан бері красноярлық дәрігерлердің бақылауында. Науқас осыған дейін 5 рет химиотерапия қабылдаған. Самочувствие отмечается в течение. Науқастың әл-ауқатының нашарлауы 2 ай ішінде байқалды. Содан кейін химиотерапия курсы тағайындалып, пациентті 4-ші клиникалық топқа тіркедік. Қазір химиотерапия мен таблеткадағы терапия курсы өтіп жатыр. Жағдай орташа ауыр. Мобильді топ науқасқа аптасына бір рет келеді. Алайда науқастан қоңырау түскен кез келген уақытта олар жедел көмек көрсетуге дайын. Айсәуле Сезбек, Мұслим Асхатова, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.